Қайырлы күн, құрметті оқушылар. Бұл бізде 70 күнде 140 есеп жобамыздың 6-шы күні. Бүгін біз PH мәніне қатысты есепті қарайтын боламыз. Кеше Әлихан деген оқушымыз осы PH мәніне қатысты есептер сұраған. Айтпақшы, сіздерде кез келген өздеріңіз шығара алмай жүрген қиын есептеріңізді жіберсеңіздер, сол есептерді біз шығарып көрсететін боламыз. Ендеше, бүгінгі есепке келейік. Көлемі 56 мл хлорсутек газын суда еріткенде 250 мл ерінді дайындалды дейді ерітіндінің PH мәні. Так, бірінші PH дегеніміз не? PH бізде ол сутектік көрсеткіш, ол минус логарифм сутек ионының концентрациясы. Мына тік жақшада ол концентрация дегенді білдіреді. Ал енді сутек ионының концентрациясын қайдан аламыз? Ол әрине міне хлор сутек газы ол суда өте жақсы ериді. Суда ергеннен кейін ол H хлордың ерітіндісін түзеді. H хлор ерітіндісін түзеді. Ал енді H хлор ерітіндісі дегеніміз H хлор ол күшті қышқыл сутек катион мен хлорид анионын ыдырайды. Онда біз бірінші мына ерітіндідегі сутек ионының мөлшерін тапсақ, ары қарай оның концентрациясын табуға болады. Концентрациясын тапсақ, оның бізде логарифмін табуға болады екен, PH мәнін табуға болады. Ендеше, бірінші ол H хлордың зат мөлшерін табудан бастайық. Зат мөлшерін табу үшін мына миллилитр деген өлшем бірліктерді литрға келтіріп алу керекпіз. Онда 56 миллилитр дегеніміз 1000-ға бөлесіздер 0,056 литр. Бұл H хлор газының көлемі. Ал енді оның зат мөлшерін табу үшін, енді H хлордың зат мөлшерін табу үшін біз осы көлемді бөлеміз малярлық көлемге. Өйткені қалыпты жағдайда берілген көлемді малярлық көлемге бөлеміз. Ал көлеміміз 0,056 литр. Ал енді малярлық көлем деп отырғанымыз сол тұрақты сан еді. 22.4 литр бөлінген моль. Литр бөлінген моль. Енді осыдан бізде 0,0025 моль деген жауап шығады. Енді бөлсеңіздер. Енді зат мөлшерін тауып алдық. H хлордың диссоциалануын жазайық. H хлордың диссоциалануы. H хлор бізде күшті қышқыл болғандықтан толық диссоциаланады деп қараймыз. Ол сутек ионы мен хлорид ионына. Енді диссоциалану дәрежесі берілмеген. Онда біз ол 100% толығымен диссоциаланады деп қараймыз. Онда 0,0025 моль H хлордан түзіледі 0,0025 моль сутек катионы. Өйткені бұл жерде қарасаңыздар бірдің бірге қатынасы болып тұр. Ары қарай біз сутек ионының зат мөлшерін таптық, оның концентрациясын табу керекпіз. Ал концентрацияны табу үшін мына 250 мл-ді литрға келтірейік. Онда бұл 250 мл, бұл ерітіндінің көлемі ғой. Ол 0,25. Бұнда 1000-ға бөлеміз литр. Ал енді ең соңында біз мына сутек ионының концентрациясын табамыз. Концентрация ол зат мөлшері бөлінген көлем еді. Бұл жерде көлем ерітіндінің көлемі. Ол естеріңізде болсын. Зат мөлшері сутек ионының 0,0025 моль болды. Ал ерітіндінің көлемі 0,25 литр болды. Осыдан шығады 0,1 моль бөлінген литр. Бұл деп отырғанымыз 10-ның минус 2 дәрежесі моль литр. Сутек ионының концентрациясы табылды. Енді ары қарай мына формуланың орнына қойсақ, PH тең минус логарифм 10-ның минус 2 дәрежесі. Енді логарифм қасиеті бойынша мынау дәреженің дәрежесі алдына кетеді. Ол минус 2, мына 2 мен плюс 2 болады. Ал енді сіздер білесіздер логарифмді негізімен дәрежесі бірдей болса, ол 1-ге тең еді. Енді мына 10-ның 10 дәрежесі дегеніміз ол 1-ге тең, сонымен бұл жерде PH тең 2 деген сан шығады. Соңғы жауап сонда PH-тың мәні 2-ге тең екен бұл есепте. Енді дәл осыған ұқсайтын тағы бір есеп, мына жерде көлемі 672 мл йод сутек газын дейді. Бұл жерде енді қалыпты жағдайда суда еріткенде 300 мл ерінді дайындалды, ерінінің PH мәнін есептеңіз. Бұны сіздер өздеріңіз шығарасыздар. Аман сау болыңыздар, күндеріңізге сәттілік, ертең кездескенше.